Жамбыл ауданында құны 2 миллион теңгеден астам қаражатқа салынған балалар алаңы қирап жатыр. Алаң қайдың басы басталып, соңы жетпей қалуына не себеп? Сапасы сын көтермейтін алаңнан балалар жарақат алғаны рас па? Арна тілшісі Шерхан Абзалұлы ауданға арнайы барып қайтқан болатын. Сюжет көрейік. Қазір мына мен келе жатқан жер аудан орталығындағы балалар ойнайтын алаңша. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бүгінгі балалар ойнайтын алаңшаның бет бейнесі осындай. Аудан айнасы саналатын Аса ауылындағы балаларға берілген ойын алаңы осы. Айналасы тас пен топыраққа толып жатыр. Миллиондаған қаражатқа салынып қирап қалған алаңқай қауіпті дейді қараша. Тұрғындардың бұл алаңшаның қауіпті деуіне толық негізі бар секілді көрді. Себебі осыдан бірнеше уақыт бұрын дәл осы әткеншектен ауылдағы балалардың бірі әткеншек сынғаннан кейін құлап жарақаттанып қалыпты. Ауылдағы ағайын айтып жүрген әткеншек сынып зақым алған Күлтан Торғаеваның немере қызы. Жауаптылардың жауапсыз қалдырған ісінен кейін оқыс оқиға орын алып, ойын баласы құлап түскен. Жарақаттың орны жазылғанмен бет аузында тыртығы қалыпты. Шырамда тұр, мына бұлай жылып кеткен, мен өтірік айттық. Мына көлде көрді ғой. Көшеде көрді ғой. Мына жарылып кетті ғой қашан. Тек қана аузының мына жерінің шырамдары бар. Бастапқыда бұл алаңда бәрі басқаша болу керек еді дейді бұқара. Сөзбен сендіргендердің іспен істегендерін салыстыруға келмейді. Қайта қалыпқа келтіру үшін бірнеше мәрте шағымымызды жеткізгенімізбен еш нәтиже жоқ дейді. Басында бұларға анау жаңа неден келген сағатын жігіттер айтты, осы жерге балалардың алаңын саламыз деді. Оның бірақ түр-түрін айтқан жоқ, балалардың алаңын саламыз, айналасын қоршаймыз, жабамыз деді. Енді ол несін төсейміз, астына сондай әңгімеде еткен. Ал енді оны көріп тұрсың ғой, анау жақында біреу келді, мынаны сүреміз деді, цементке. Ал ауыл әкімі тұралап тұрған құрылыстың себебін қаражаттың жетіспеуінен деп қысқаша қайырды. Енді тұрғындардың да екі жақ бірдей ғой, мемлекеттік мүлікке сәл кішкене қарау керек. Енді жыл аяғында заявка береміз. Енді ол бюджетке байланысты. Бюджетке байланысты болып, егер де аудандық бюджет, төртінші деңгейлі бюджет, мен оны салуға мүмкіндігім жоқ. Оның минималдың өзі 12 миллионға смета жасалған. Оған аудандық бюджеттен сұраныс жасадық, бірақ қаржы мүмкіндігіне қарай биыл одобрение алмады ғой. Енді алдағы уақыттарда сұраныс жасаймыз. Құттыбайұлы балаларға берілген алаңша биыл да қалыпқа келмейтінін басып айтты. Ал ауыл әкімдігінің әмиянында ондай бюджет болмағандықтан енді аудан әкімдігінен көмек сұрамақ. Шерхан Абзалұлы, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.